Ассаламу алейкум, қадірлі көрермендер. Қазақтың қай өңірін алсаңыз да, қара өлеңнен қазына қалдырған айтулы ақын жыраулар көптеп кездеседі. Әр өлкенің ақындарының өзіндік өрнектері, ерекшеліктері бар. Ұлтымыздың әдебиетіне қосқан үлестері де ұлан ғайыр. Ал бүгінгі кейіпкеріміз кешегі Нұрпейіс Байғанин, Айса Байтабанов, Қалижан Өтешов, Нұртуған Кенжеғұлұлы секілді небір айтулы жыраулардың ізі қалған Ақтөбе топырағының тумасы Нұрболат Досжан бауырымыз. Нұрболат Досжан 1994 жылы Ақтөбе облысы Ырғыз ауданында дүниеге келген. Аудандық, облыстық бірнеше жыр мүшайраларының жеңімпазы, 2012 жылғы студенттер арасында өткен Жалын фестивалінің бас жүлдегері. Қазір Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінің екінші курс білімгері. Ауыл, оның таза ауасы, тамаша табиғаты, жотасы мен жондары, өзені мен орманы әркім үшін де ерекше қымбат. Төскейінде мал бағып, төсінде асыр салып, арман құсын әлдебір қияларға самғатып, өмірге, айнала тіршілікке ойлы көзбен қарауды үйрететін қасиетті мекен қазаққа біткен барлық тұлғалардың тұғыры аяулы алтын ұясы. Әсіресе өнер адамдарының барлығы дерлік қарапайым ауылдарда туып өскен. Сөйтіп тұтастай бір ұлттың қастерлейтін қайраткеріне, ардақ тұтатын азаматына айналған. Қазіргі жас ақындар сол ағаларының соңынан ерген ізбасарлары, тұғыры Алматы болғанымен түбірі ауылда жатқан қазақтай текті халықтың төл перзенттері. Ал біздің кейіпкеріміз Нұрболаттың қолына қалам ұстауы кездейсоқ емес. Бұл өнер оның тегінде бар қасиет. Сондықтан жастарының ендігі мақсаты ертелігі шерінбей еңбек етіп, ел руханиятына елеулі үлес қосу. Өлең деген адам бойына туа бітетін қасиет дейді. Сол атам сыра маған атамның қанынан жұқса керек. Осы бойымда өнерді одан әрі шындап, оның үстіне мына қазағымызға, елімізге, ертеңгі өмірге Абай атамыз айтпақшы, сен де бір кірпіш дүниеге кетігін таптап барқалам дейді. Яғни өмірде өз орнын тауып кету, кейінгі ұрпаққа өшпес із қалдыру. Әрине, әзірге бұл нәрсе Нұрболаттың алдына қойған мақсаты ғана. Артыңда өшпейтін ізін қалу үшін қандай ауыр қиындықтар болмасын, онымен күресу, жеңе білу, табандылық таныту үлкен ерлік. Әрекет түбі берекет деп текке айтпаған бұрынғылар. Әділеттің иесі болған Аллах Тағала ешкімнің де еңбегін ешетпейді. Ненің жолында терін төксе, соның жемісін береді. Сондықтан жас ақынға өнер жолында үлкен қажыр тілейміз. Ал енді алдындағы ағаларының шығармашылығын оқып шыңдалып өскен өреннің аузынан Қадыр Мырзалиннің бір өлеңін тыңдайық. Қалжыңдалық, қатты-қатты ойналық, күлгенді де, ілгенді де қоймалық. Қай-қай сөзді айту үшін жаралған, бірақ соны айтып абзал ойланып, дастарханда, клубтарда, бақтарда, сырым мол деп сырыңды мол ақтарма, отырғанда алаяқтың жанына түлкі жайлы мысалдарға көп барма, қанішермен ерекспе, кектеспе, әділдіктің жолын және көп кеспе, өз отырып келген жанға қайтесің, сала берме түрмеменен сот теске, не демей де құрдасына құрдасы, жаман кейде кейбір сөздің бұрмасы, бір орманның кетуіне өртеніп, жетіп жатыр сырыңкенің бір басы. Иә, кейде бір орманды бір сырыңкенің шиі күлететінін, тамшының да тама-тама тас жаратынын ескерсек, қай нәрсені де оның елеусіз сипатына қарап ескермей қоюға болмайтынын түсінеміз. Сол сияқты бүгін оқу орындарындағы көп білімгерлердің бірі болып жүрген Нұрболаттың ертең өзі қадір тұтатын қадір атасы секілді күллі қазақтың айтулы ақынына айналмасына кім кепіл. Осы орайда бағдарламамыздың кейіпкеріне кезек беріп, өзінің қаламынан туған өлеңдеріне құлақ түрейік. Заңғарлардың сезіліп ұлар лебі, өкінішім өршімей тынар меді, меніменен мұңайған бұл Алматы сеніменен қосылып жылар меді, жылар медің таңғалам алып қалам, жанарудан өсуден жалықпаған, соқырыңның сормандай тірлігінен саған ғашық болудан қалып барам, басылмаса өлеңге желіктігім, еріктімін, айтуға еріктімін, көшең толған қай
қайыршы кедей кепшік, әй Алматы демеші көріктімін, дамылдама демеймін дамылдама, көріп тұрмын жанықты шамың жана, менің қайран кеудемдей өрт көранған, тәнің таза болған мен жаның жара, әй Алматы демеші көріктімін, әй Алматы демеші көріктімін, жарлың жылап байыңды пан күлдіріп, жармасаңшы бірінен бөліп бірін, солғын тартып қарайсың сүйте тұра, әй Алматы демеші көріктімін. Дүниеге қандай да бір сызат түссе, ол алдымен ақын жүрегі арқылы өтеді депті Гете. Сол айтпақшы, көзіне түскен жайсыз көріністерге ақынның кеудесіндегі сезімтал жүрек үн қатпай тұра алмайды. Бәлки бұл өлең Нұрболаттың Алматыны сүймегенінен емес, керісінше ару қала барлық келеңсіздіктерінен арылып, келешекте бұдан да құлпыра түссе екен деген тілегінен туған болар. Кезінде Абай атамызда қазақтың мінезін қатты сынға алды, бірақ сонысы арқылы туған халқына деген махаббатын білдіріп кетті. Мүмкін жастарын көкейдегі сырды жеткізуге сол тәсілді лайық көрген шығар. Ал Нұрболаттың келесі өлеңі оқырманын өмірде жасықтық танытпай жігерлі болуға табандылыққа шақырады. Ақ параққа сырымды айтам әрбір, сол баяғы шағалау қайта барғыр. Алматының көшесін кезіп келем, жалғыздықтан жалғып сайтан алғыр. Жанарымның астарым мүңеседі, ойларымның тұман боп келешегі. Жұбатқысы келеме қу жағалау толқынмен бір бардай берешегі. Желеседі көңілде әр қырқадан, мінезімнен құйындай шам бұрқаған. Анау жерден бір қарттың даусы естілер, гитарасын қолынап ән шырқаған, арпалысып беймаза күдікпенен, соған қарай жайменен жүріп келем, мұңға батқан гитара әуеннен шайқалардай шер тартып тұнық дүнем, соған қарай жайменен жүріп келем, гитарасын шертіп қап бақыраулап, әуеннің әкетіп атына аулақ, солғын тартқан жанары шар-шырқ етіп, жүздерінің шарпиды отылаулап, іске бекем кіріскен балақтырып, қимылынан таппадым салақ қылық, жанарымнан бір мұңды сезді білем, соқыр көзбен жүзіме қарап тұрып, о ғажапты көрсе де толасыған, жапа шегер жазылар жарасынан, сендер бақыт дегенді сезбейсіңдер, мен сезетін адамдар арасынан, эх жастық шақ деді де күлімсіреп, сен маған өмір бердің тілімсіреп, мен сенен бұдан артық қаламаймын деп, және қорықпаймын күнімсінет, ей жігерім сен барда тай салмайтын, жанымды жия алмайды жайсаң жайымың, өзгелер түн шыққан мен өз мұңына, менен азап тарту да қайсар қайғым, беу дүние арқама күрес артып, қойсаң да жүре берем күле шалқып, қаран басқан қараңғы бұл ғаламға, соқыр көзбен қараған мың ес артық. Мұнда ойларым тартқызған күзде күрең, өзім өзім өкпелеп өзгебірен, жаным құрғыр жаншыла шаншылуда, соқыр қарттың енедей сөздерінен, мұнда өнінің жөнелткен іздермен, менің жаным тым әлсіз сіздегіден, өмір құрғыр осыма еспегін, соқыр қарттың мұң басқан жүздерінен, мейлі жаным сарысанға құласың мұң, мен бүгін қуануға құлаш ұрдым, соқыр көзбен көретін бұл өмірді, мінезіне тәнті боп асылдың. Біздің арнамызға келердің алдында ғана Нұрболаттың қойын дәптері «Сайын далам» деп аталатын жаңа бір өлеңмен толығыпты. Әлі сиясы кеуіп үлгермегендіктен бауырымыз бұл өлеңін қағазға қарап оқуға өтініш білдірді. Бізде оның тілегін шықпай соңғы туындысын сол қалпында таспаға басып алдық. Енді жас ақынның жаңа жырына көңіл бөлейік. Отын мәңгі маздатып шырағының, шарықтатқан көгінде қыраның мың, төсіңдеміп шырынды суыңды ішкем, сайын дала мен сенің ұланың мың, байтал бапта берттеп құлагерін, бастырмаған жауына жыра берін, ата бабам қорғаған алтын алқап, сайын дала сен менің мұрам едің, еркелеген шақтар да тыңдамаған, сәл сүрінсем дейтінсің тыңдап алам, балалықты сағынсам сайын дала, көкірегімді сендегі құмға малам, өр кеуденің жаңғыртқан қайта демін, сайын дала не деген байтақ едің, жусаң жапқан төсіңді жырға білеп, айта бергім келеді айта бергім, жел үрпеген белдердің қыретегін, жайлауыңда жатып ап жүр
сүйретемін сайын дала шыныңнан шарқ ұрғызып көгершін жырларымды түлетемін азаттығын дәлелде бұлаңғардың мәртебесін жүретем ұландардың мекен едің не деген сайын дала көк аспанда шарқ ұрған қырандардың дәлелдетіп таулардың алыптығын ұясынан атсыншы алып күнім сайын дала өзіңді мақтан етер өсіп келеді өр рухты халық бүгін. Орманда туған бөрінің орманда аңсап ұлитыны секілді даланың ұланы да өз мекенін сағынады. Сондықтан Нұрболаттың тұрғыны да көлігі де қалың қалада жүріп сайын даланы жырлауының себебі айтпаса да белгілі. Ал одан алдын өлеңдердің туылуына не түрткі болды? Бұл сауалға Нұрболат былай жауап береді. Әрине көп адамдар ойлайды бұл өлең тыңдағанда бұл яғни бұл өлең дұрыс емес бұл Алматыны жамандау дейді керісінше бұл өлең яғни менің Алматыны жамандауым емес ондағы мақсатым яғни осы қалаға келгенде студент болып келген алғашқы жылдарымда көшеден көрген қайыршы одан кейін кейбір әділетсіз жағдайларды көріп осы Алматыға жаным ашып жазған өлең болатын сондықтан да оның тақырыбын «Ей Алматы демеші көріктімін» деп атадым. Одан кейінгі екінші өлеңім бұл яғни «Мен енді қуануға құлаш ұрдым» деп аталады. Шыны керек студент болғаннан кейін бәріміз ауылды сағынамыз, бәріміз өмірдің енді ғана жолына қадам аттағанда оның сәл-пәл қиындықтарын көргенде көп қиындықты көргенде өмірден түңілеміз. Осындай бірде осындай жағдай болған менде де көңілім түсіп келе жатқан осы кезде көшенің бір шетінен бір соқыр қартты көргем. Ол көңілімдегі мұңды аңғарса керек, жүзіме қарап тұрып, маған көптеген сын айтты. Яғни мен ол кісіден ұрыс естіп қайттым. Мәселен, ол кісінің негізгі ойы мені қаралау емес, маған керісінше серпініс беру еді. Өзімде содан серпініс алдым деп ойлаймын. Өткен себебі, мәселен, ол кісінің маған айтқаны ойындағы негізгі мағына ол яғни қазір адамдар жан дүниесі бүтін болса 12 мүшесі сау болса да өздерінде жоққа ұмтылады дейді өздерінде жоққа ұмтылып өмірді болмашы нәрселерінен өмірдің болмашы күндерінен қайғы алып оны өзіндік үлкен қайғы қасіретке балайды дейді ал менің болса мынау көріп тұрған өзім көріп тұрғандай екі көзім соқыр дейді бірақ мен сонда да шүкір етем дейді мен яғни өзімнің енді өмірде болмашы нәрселерге бола реніш білдірмейтінімді өмірде келешекке алға ұмтылу керек екен ғой деп ой түйдім. Өз ауданы өз облысында қала берді студенттер арасында бірнеше мәрте мәреден көрініп жүлдеге ие болған Нұрболаттың өлеңдеріне сыншы көз қалай қарайды қандай баға береді жетістігімен жетпей жатқан тұстар болса не деп кеңес айтады қазір енді осылардың жауабын білетін боламыз. Поэзия жалпы ақындар поэзия жазып жүрген жандар көбіне шешен болып келеді. Поэзия шешендікті талап етеді. Бүгінгі мынау біздің мен қолыма тиген осы өлеңнің авторы мынау Нұрболат Досжан деген жас жігіт екен. Мен Нұрболат Досжанға қуанғаным бұл сол көптеген ағалары немесе көкелері болмаса аталары секілді өзін жаста болса даралап алып кеткеніне қуанып отырмын. Өйткені Абайдың да алғашқы өлеңдері осылай басталған болуы мүмкін. Мұқағалидың да алғашқы өлеңдері осылай басталды. Бірақ бағыт алу, олардан сатылып шығу, өзінің қоршаған ортасына басқа сын көзбен қарап басқа жол таңдау ол көкірекке кіре бастаған сәуленің әсері деп ойлаймын өз басым. Ал енді сондай бір маған өлеңдері жазыпты. Маған енді осының ішіндегі өлеңдерінің ұнаған жері бар маған жалпы өзі жас болса да шыңдалу үстіндегі ақын екенін көрсетеді. Мен оған әрине қуанамын өйткені жас қой бұлар әлі албырт сөз қолдануды бірде біліп бірде білмейді мәселен
біздің қазақтың тілі өте бай. Егер де мықты ақындар болса, архаизм сөздерді тауып, тірілтіп, оны жаңалап, үстіндегі топырағын кетіріп, мынау археологтар сияқты үстіндегі шаңын қағып, тотын кетіріп, жарқыратып, халыққа алып келіп жатады. Мұқали де осында архаизм сөздерді көп жазған, көп қолданған, тапқан. Тұманбай да сонда еңбекте жасаған, Қадыр де дәл солай. Қадыр Мырза Әлиді айтып отырмын. Міне, бұл енді бұл бірте-бірте ізденісті қажет ететін мәселе. Дегенмен де бұның мәселе, мына бір шумақтар маған ұнайды. Мейлі жаным, сарсыңға құласын мың, мен бүгін қуануға құлаш ұрдым. Соқыр көзбен көретін бұл өмірді жігеріне тәнті боп бір асылдың дейді. Жалпы соқыр көзбенен бұл өмірді көру, ол енді сондай оған көптеген жігер қажет. Және бұл өмірді солай соқыр көзбен пайымдау әрине екінің бірінің қолынан келе бермейді. Адам соқыр болған кезде көп нәрседен түңіліп кетеді. Ал енді мінекей осыған тәнті болған жаңағы жақсы бір өзінің бір жақсы ойлары, жалпы талабы қуантарлық, жақсы талабы, жақсы әлде де болса алар асу алда. Бірақ дегенмен де кейбір нәрселерді айтпай кетсек, бұл ақынға, жас ақынға жанымыздың ашымағандығы болады. Өйткені ол Омар ибн Хаттаб айтқан екен, маған ең жақын достарым ол маған сын айтқандарын деген екен. Бұл ол балаға ғана емес, поэзия жазып жүрген кейбір адамдарға да бәлкім қажет болып қалар деген ниетпен айтып отырмын. Анау жерден бір қарты дауыс естілет деген енді болмайды. Енді поэзияда естілетін нәрсені естілет деп жазу ғой, естіледі деп жазу керек. Болмаса басқа әдемі алып келуге болады осына естілет демей. Бұл енді ауызекі сөзде айтылатын нәрсені поэзияға енгізуге болмайды. Поэзияда өзінің әдеби норма бар, сол әдеби нормадан асып кетуге болмайды ешқандай. Тағы да бүйтеді, әуеннің әкетіп атын аулақ деген ұйқасы үшін гитарасын шертіп қап бақыраулап деп қояды. Бақыраулап деген сөз бізде жоқ қазақта. Бақыраулап деген сөз болған емес. Ал енді ұйқасы үшін ойдан сөйлем сөз құруға болмайды. Содан кейін тағы да мынау тағы да ей жігерім сен барда тайсалмайтын, жанымды жей алмайды, жайсаң жаймын деп қояды. Мұңның жайсаңы болмайды. Мұң ол енді жайсаң болса ол жақсы, мен жайсаң ол мұң болмай қалады. Онда жайсаң болса ол мұң болмай қалады. Мұң енді ол қайғыға жақын нәрсе ол. Сондықтан да жайсаң жай, мұң деген ұйқасын алып тұр. Ал енді өзім өкпелеп мұндай мұңды ойларым тартқызып күзде көрең, өзім өкпелеп өзге бірең деп қойған түсініксіз сөздерді қолданған. Енді сондықтан да бұндай нәрселерге онша жоламаған дұрыс сияқты. Жалпы бұл ақын осыны ескеріп жүрсе, өйткені ойына сәуле көрген адам жерде қалмас деп ойлаймын. Мұхтар Шахановтың бір жақсы сөзі бар, сынайық деген. Содан кейін бұрында жас кезінде жатақханаларда барып өлеңдер оқып бір-бірін сынайды екен. Сен өлең мынандай, сен мынандай жасау керек деп. Сондай бір сол Мұхтар Шахановтардың, Төлеген Айбергеновтердің жасаған тірліктерінің сарқыншақтары біздің заманымызда, біздің жұрпақта отырып алып өлеңдеріміз сынауға келіп жетті. Біздің заманымыздан кейін қазір бар ма жоқ па білмейміз. Біз өлеңдеріміз оқып, өлеңдеріміз сынап, соған бірімізге өлеңімізді мақтап, жақсы жерлерін айтып, нашар жерлерін айтып сөйтіп отыратын едік баяғыда. Бұндай бұл жастарда бар ма жоқ па білмеймін. Сынау арқылы ғана өлең мықтала түседі, суғарыла түседі. Қанжар суғарылған сайын ғана қанжар болады ғой, әйтпесе сынып қалады. Ол да темір әшейін суғарылу жақсы болса ғана ол шар болады. Өзінің шыңына жетеді, оңайлықпен тасты кесіп, тасты қақ бөледі. Шыңдалмаса, суғарылмаса ол
қанжар болмайды, ол жай әшейін үйдегі нан турайтын пышақ сияқты болып қалады. Мына ақындар солай суғарылмаса, сыналмай, суғарылмаса, ол енді сыналмаса ол ақын бола алмайды. Сондықтан да мен Нұрболат Досжан деген ініме табыс тілеймін. Үмітім көп, үмітім көп. Осы көкірегіне түскен сәулесі нұрланса екен деймін. Жан-жаққа сәулесін шашса екен деймін. Иншалла оған әйтеуір Алладан үміт күтеміз, сенемін. Иншалла оны Аллахым біледі, Алла берсе бәрі болады ғой. Алла жарқысын. Ақынды танығысы келген адам оның өлеңін оқысын. Өйткені ешкім де өз ақыл ойынан тысқары нәрсені жаза алмайды. Өлең ақ қағаздың бетіне жыр болып төгілген жүректің сөзі. Ендеше ақындарымыздың шабытына шабыт қосылсын, алар асулары биік болсын. Ақиқатты жырлап, адамзаттың пайдасына асатын еңбектер қалдырсын. Осымен кезекті хабарымыз соңына шықты. Алла Тағала алмағайып өмірде де, арнамыздың төрінде де аман есен жүздесуге жазсын. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату.